Достар, біз бүгін Clash of Clans ойнаймыз, яғни бұл менің аккаунтым. Және біз бүгін драголармен атака жасаймыз. Мен қасымда отқан менің досым Мұрагер. Және де біз бүгін Clash of Clans ойынын ойнап, және бұл біз менің Ағнет досымның аккаунты, ол аккаунтты әлі біз дамытамыз, және біз ойынды бастайық. Иә, достар, мен королева жақында алған болатынмын, 40 мың эликсир жинап, бір апта бойы сол қиналып алдық. Королева уже бесте способностін аштық. Енді королева, корольдікін аштық, енді королеванікін ашу керек. Менде 19 774 черный бар, яғни черный эликсир. Қазір королеваға 22 500 керек. Өзімізге, яғни сәйкес келетін. Бір жақсылау жер бар ма шабуыл жасайтын, қараш. Жыртайық дей ме? Жыртылып қалмаса. Атакамның көбісінде мен жыртылып қаламын. Жарайды, достар, мен стопқа қоя тұрайын. Керекті жауды тапқан кезде мен, яғни видеоны қайта жалғастырамыз. Қазір мына жерге қоямын. Достар, біз, яғни келетін жерді таптық. Міне, мынау ратуша 9. Енді бізде мықтылау жері. Бірақ драгомен жасасақ, аламыз деп ойлаймын. Әрине, біз черный эликсирі көп болғасын жасап отырмыз. Әйтпесе эликсирлері, ақшалары көптер баяғыда өтіп кеткен. Жарайды, мына жерге үшеуін түссек, өлмей қалады, яғни сынбай қалатын шығар. Жоқ, сынды. Бір рет осы атаканың алдында мен жасағам. Жарайды, мынаны енді бұзуға тиіспіз деп ойлаймын. Дракондарды соңынан жіберейік. Енді сол, ой, корольді қарашы. Корольдан айырылдық па? Жоқ, жаны нормально ғой, қуды. Королева нормально келе жатыр. Енді болды ғой, драголар жіберген жер. 10 драго. Біреу, екеуі ірітіп мына жаққа барды, сегізі нормально жүр. 10 драго қалдырмай шығар, енді көрейік. Қалдырмай, қара. Шығар. Мынадан, мына өрден бар ғой, мына өр стенадан, содан былайынан тап таза тұр, тап таза деп пе ғой осыға. Қалай басында міне осылай тұр ма, дәл солай қылып қояды. Кешіріңіздер, Мұрагер байқамай видеоны стопқа қойып жібер, соның кесірінен 2-3 секундқа косякқа қалып қойдық деп па, алмай жатырық черный эликсирді. Әрине, ала алмай жатыр. Бітіп болатын сияқтымыз ғой. Қазір Иә? алуымыз да мүмкін, бірақ. Сен қозғалтып отыршы. Королева алуы мүмкін. Королева жоқ қой уже бізде, өлді ғой. О, басқа дым жоқ. Үш драконымыз қалды. Төрт. Әлі черный эликсир, төрт ақ черный эликсир Мына алған. жаққа, мына жақта қарайсыз, мына жақта ғой черный эликсирлер. Мен Төрт қазір ақ келемін. черный эликсир алдық. Бір жұлдыз алдық, бірақ одан не пайда де, черный Бірақ бір эликсир. жұлдыз О, алдық. О, эликсир. Бірақ бізге черный керек. Бұны, А, мына жағын, енді қалды жаңа бұны қарап да отырмын. алсақ жақсы. Давай, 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 давай. Жарайды, Жақындат. жарайды. Жақындат, жақындат, мына жаққа қарай жақындат, өйткені мына жаққа бізге жарайды. Жеттіңдер, жеттіңдер, ал шамал, ал, ал, ал. Тағы, тағы. О, жарайсың, жарайсың. Ал, ше, ал. Мынаны алмай ма, құрсын. Ол не керек? О, алдық әйтеуір, шамалы 200-дей болса да. Соның өзі нормально. Бір драконымыз қалды. А, жоқ екен Маған ғой. Жоқ қой. 148 яғни. Бұл атака провален болмады ба? Жарайды, достар, мен сіздер үшін екінші, яғни 109 кристаллымды құртып, драголар шығарамын, егер жетсе, әрине. Ағнеттің айтқаны келді. Быт быт болып Әр қалған. шабуыл сайын ұтылып тұрамыз деген. Бірақ олай тілемеу керек негізі. Конечно. Ұтайық қазір енді. Неше Достар, кристалл қалды? Болды. Менде 39 кристалл қалды. 70 кристаллға, яғни барлығын жасадым. Негізінде жаңағы жерде черный эликсирін алуға болатын еді. Бұл кезде өзіміздің қатеміз болды, яғни драголарды дұрыс жібермеген шығармын, немесе лабораторияда драголар бірінші уровеньде қайда. Шамалы жақындап жіберу керек еді черный эликсирге. Жарайды, достар, біз тағы да дұрыс противник тапқанда көрсек. Жарайды, достар, біз құрметті, ой, ямай, құрметті жерді таптық дейін деп жатырмын, құрметті достар деген күні. Біз атакамызды бастаймыз. Енді мына жерде Өзімізге керекті жерді де таптық. 2010 эликсир. Жарайды, көрейік. 2010 эликсир. 2010 жылы. А, Және бастайық. Болды, бізді мынаны алмай қаламыз. Деп ойлаймын, білмеймін. Мен алдын ала жаман ойлаймын да солай. Бар, мына жаққа кеттік, кішкентай надан шыққан. Ей, зарядка, я зарядка де қарамаппын ғой. Зарядка де аз қалыпты, достар. Сәл уақыттан кейін қоштасуымыз мүмкін. Және мына жаққа бір дракон жіберіп үлгерейін. Және де Әйтпесе королева өлді тағы болды. екі үш дракон Ал енді. жібересің ба? Ой, ой, ой. Мына камераны кішкене. Черный эликсир қай жақта көп, сол жақтан жіберсейші. Мына жаққа жібер. Кішкентай болып қалған жоқ па? Бұт бұт болып қаламыз. Мына қарайсың ба? Камераға шамалы өзің сөздеріңді айт. Мен қазір ана жақтан түсіп. Міне, достар, біз Clash of Clans'та түсіріп жатыр. Және біз бұл жерді аламыз ба? Көрейік. Черный эликсир әлі алған жоқпыз. Черный эликсирді әлі алған жоқпыз, достар. Жақсы. Айтайыншы. Қанша? Әлі черный эликсир алған жоқпыз. Неше дракон болды, жақындатып тұршы. Төрт дракон. О, нормально. 1 минут 28 камераны үлкейтіп қояйық. Кішкентай. Алсақ жақсы десең бірінші. Жасап жатыр аудым черный эликсирге. Черный эликсир алдық. 1400 болып қалды бірден. Давай, давай, Міне, мың алып екі жүз. қалдық, алып қалдық. Давай, тағы, тағы. Тағы, Давай, тағы. давай, давай. Тағы Нан, жетіспейді, тоққан, о, тоқтың ұрғанын қарашы. Тоқты қарашы, біздер өліп қалатын шығармыз. Тез, тез, тез. Давай, Тез, бір рең тез. болмаса. Тез, тез, тез. 630, 638 алып. Жарайды, достар, біз шабуылымызды аяқтадық. Бірақ 1378 черный эликсир алдық. Бізге осы жарайды, енді кубоктан айырылдық, ол маңызды емес, дамуды баса бер. Жарайды, достар, мен кешке супер магический, ой, емес, қателестім. Магический сундукты ашқанда жолығамыз және бұл магический сундуктан не шығарын мен білмеймін. Жарайды, құрметті достар, сау болыңыздар. Сау болыңдар.